Сиенше жаңалык режиссер Әділхан Ержановтың «Штурм» атты фильмі Францияда өткен. Криминалдық фильмдерге арналған Реймс Поллар халықаралық кинофестивалінде оқ бойы озық шығып, гран-приді жеңіп алды. Байқауда 9 елден 10 фильм бас жүлдені сарапқа салды. Қазылар алқасын әйгілі француз актері, Цезар сыйлығының 3 дүркін егері Нильс Арструп басқарды. Қонақ ретінде шараға атақты режиссер Мартин Кэмпбелл, француз актері Винсент Линден және испандық режиссер Родриго Сарагоян шақырылды. «Штурм» ресейлік және отандық компаниялардың қолдауымен түсірілген Қазақстан мен Ресейдің бірлескен туындысы. Сондай-ақ, жобаны жасауға Қазақфильм киностудиясы және әйгілі «Номад» каскадерлер тобы атсалысты. Басты рөлдерді «Шәкірт» және «Движение вверх» фильмдер арқылы танымал ресейлік Александра Ревенко мен 28 «Панфиловшы» және «Конвой» фильмдерінде басты рөлді ойнаған Азамат Нығманов сомдады. Фильмнің актерлік құрамында Берік Айтжанов, Данияр Алшынов, Нұрлан Батыров, Нұрбек Мұқышев, Еркен Ғубашев сынды өзге де отандық әртістер бар. Шығарылымның сюжеті бойынша Қаратас елді мекеніндегі мектепті белгісіз біреулер басып алады. Олар балаларды кепілге алып, бірақ талап қоймайды. Қарлы боран салдарынан, байланыс ақауынан жергілікті полиция қаладан қосымша күш сұрай алмайды. Осы кезде жергілікті ұстаз Тасшы көмектің көпке дейін келмейтінін түсініп, балалары кепілде отырған ата-аналардан құрылған шабуылшылар тобын жасақтайды. Шығарылымның шарықтау шегі де осы тұстан басталады. Грэмми сыйлығының иегері Иманбек Зейкенов америкалық әнші Сэлэм Илиспен бірлесе жазған жаңа композициясын көпшілікке таныстырды. «Married to You Melody» деген атауға ие жаңа туындыны барлық музыкалық кеңістіктерден тыңдауға болады. Естеріңізде болса, жуырда ғана Иманбек ақыш пен Еуропада жеке тур өткізетінін мәлімдеген болатын. Сапар 8 сәуірде Нью-Йоркте басталды. Тур барысында Иманбек Канада, Швеция, Норвегия, Италия, ақыш, Германия және Латын Америкасы елдерінде концерт бермек. Барлығы 24 концерт беру жоспарланып отыр. Ал талантты жігіттің бұл бастамасы 25 қыркүйекке дейін жалғасады. Халық артисі еліміздің ерке қызы Мақпал Жүнісова өнерде жүргеніне 40 жыл толуына орай республикамыздың бірнеше қаласын аралап, жеке ән кешін өткізбек. Мамырдың алғашқы күнінде Алматы шаһарынан бастау алатын концерт Нұр-Сұлтан, Тараз, Шымкент, Түркістан, Қызылорда, Ақтау, Атырау және Орал қалаларында жалғасады. Мақпал Жүнісова 1981 жылдан бері Қазақ концерт мемлекеттік концерттік бірлестігінің солист, вокалисі. Көптеген халықаралық конкурстардың гран-при иегері болған Мақпал Жүнісова 22 жасында Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, 31 жасында Қазақстанның халық әртісі атанды. 1981 жылы өткен бүкіл одақтық конкурста гран-при иеленіп, КСРО-ның ең үздік әйел әншілерінің үздік ондығына кіріп, үлкен танымалдылыққа ие болды. Азия дауысы халықаралық конкурсының 2 дүркін гран-при иегері. Бүгінде әншінің аққу сазы, армандастар, ғашық жүрек, екі жұлдыз, еркетайым, жан ана, көздеріңе ғашықпын, мәңгілік сағыныш сынды орындаған әндерін тыңдармандары жатқа біледі. Димаш Құдайберген алғаш рет Германияда концерт өткізіп, Дюссельдорф қаласындағы танымал ареналардың бірінде қазақтың әні әуеледі. Димаштың Еуропадағы көптен күткен жеке концертінде отандық әртістің үлкен шоуын көру үшін Еуразия, Америка, Африка, Австралия елдерінен әлемнің жақын және алыс бұрыштарынан көрермендер жиналды. Әнші әлемдік пандемияға дейін басталған арнау турының жаңартылған бағдарламасын ұсынды. Талантты өнер иесі әдеттегідей бірнеше тілде ән орындады.
Ағылшын, итальян, француз, орыс, қытай тілдеріндегі туындылардың әр қайсысының әнші шығармашылығында өз орны бар. Дегенмен концерт бағдарламасының басым бөлігінде ана тілінде ән шырқады. Тіпті Димаштың «Әлемде бірлік болсын» және «Мен сені сүйемін» әндерін жиналғандар қосыла шырқап, өнерпазды сахнадан жібермей, «Махаббат бермаған» және «Дайди даусында» әндерінің қайырмаларын бірнеше мәрте қайталауды өтінді. Ал концерт соңында Димаш көп ұзамай Прагада кездесуге уәде берді. Енді шетелдік жаңалықтарға кезек берейік. Дэниел Рэдклифф өрмекші адам кейіпкері жайлы сөз қозғады. Бұл рөлді бұған дейін үш бірде актер мінсіз ойнап шыққан болатын. Әйгілі жас сиқыршының рөлін сомдаған британдық актер өзін өрмекші адам рөліне өте лайықты деп санағанымен, бірақ супер қаһарманның костюмін киіп көруден именетін көрінеді. Рэдклифф Сандра Буллок және Ченнинг Татуммен бірге түскен «Затерянный город» фильмінің тұсаукесері алдында Марвел супер қаһарманның рөлінде өзінің өте жақсы көрінетінін айтты. Дегенмен әйгілі өнер иесі өрмекші адамның қызғылт көк костюмін оған дейін үш тамаша актер киіп үлгергендіктен ең ұтымды сәтті жіберіп алдым деп санайды. Жасыратыны жоқ, Том Холланд өрмекші адам фильмінде рөлін тамаша сомдап шықты. Оның орнын ешкім ешқашан баса алмайды, сондықтан менің бұл ойдан бас тартуыма тура келді, дейді Рэдклифф. Әйгілі актер Джонни Депптің денсаулығы сыр бере бастады. Белгілі болғандай, актердің өмірі қиындыққа тап болуда. Тіпті Джонни басына түскен мәселелерді өз бетінше шешуден қалды. Күйзеліс жағдайында Депптің денсаулығына қатысты күрделі мәселелер орын алған көрінеді. Бұл туралы актердің досы америкалық басылымдардың біріне берген сұхбатында мәлімдеді. Айтуынша, актер айтарлықтай салмақ қосқан, тіпті қазірдің өзінде 100 келіге артып келеді. Себебі Джонни Депп дұрыс тамақтану қағидасын ұстанудың орнына күйзеліске түсуде. Бұл жағдайға Депптің Эмбер Хёрдпен арадағы тайталасы себеп болуда. Жуырда экс-ерлі-зайыптылар арасында тағы бір сот ісі басталмақ. Естеріңізде болса, бұрынғы жұбайы актерді тұрмыстық зорлық-зомбылық жасады деп айыптаған еді. Ал бұл жолы экс-сүйіктісінің қолында мықты дәлелдер бар көрінеді. Тор туындысының жұлдызы жаңа сериалда басты рөлге ие болды. Тор фильмінде Локи рөлін сомдаған актер Том Хиддлстон «The White Darkness» атты жобада бой көрсетпек. Саяхаттауды жаны сүйетін бұрынғы сарбаздың оқиғасы жаңа шағын сериалға негіз болмақ. Хиддлстон бүкіл Антарктиданы жаяу аралап шыққан кейіпкерді сомдайды. Айта кетейік, Том 13 мамырда көрсетіледі деп жоспарланған тағы бір драмалық сериалдың басты кейіпкерін сомдады. Осылайша әртіс өзінің қоржынына жылдың екінші басты рөлін қосты. Бұл тек жанкүйерлерге қуаныш сыйламақ. Басы дауға қалғанына қарамастан, 61 жасар Эдди Мёрфи Беверли-Хиллз полициясының жаңа бөлімінің түсіріліміне қатысатын болды. 4-ші комедиялық картинаны шығарумен Netflix платформасы айналысады. Жаңа бөлімге түспес бұрын сценариймен танысып шығуым керек. Маған франшизаның 3-ші фильмі ұнамады. Оның сценарийін қоқысқа тастауға тура келеді. Бірақ адамдар Аксель Фоулидің кейіпкерін жақсы көретінін түсінемін, өйткені мені бүкіл әлем осы рөл арқылы таниды деген еді. Эдди Беверли-Хиллз полицейі 3 түсірілімнен кейін. Бұдан соң көпшілік актерді картинаның келесі бөлімдерінің маңына жуытпайтын болады деп күткен еді. Полицей туралы фильмдер сериясының алдыңғы бөлімі 1994 жылы жарық көрген болатын. Туындының бұл жолғы продюсері «Пираты Карибского моря» жобасын түсірген Джерри Брукхаймер болады.